Бремен музыканттарының ерекше қауіпті және көңілді оқиғалары туралы көрермендердің бірнеше буыны сүйетін музыкалық ертегі көкшетаулықтардың да көңілінен шықты. Турбадур, мысық, ит, қораз және есек рөлін сомдаған актерлар қалың көпшіліктің ерекше ықыласына бөленді. Музыканттар ағайынды Грим заманынан бастап Германияға сапар шегіп, заманауи әндер шырқады. Музыкальный проект проходит... Бремен музыканттары жобасы балалар жылының қарсаңында ұйымдастырылды. Бүгінгі қойылым отбасылық көрсетілімге арналған. 75-ші маусымдық жабылуға дайындалған жобалардың бірі спектакль бүгін тұңғыш рет көрермендерге ұсынылып отыр. Ертегі қойылымы 75-ші концерттік маусымның жабылуымен тұспа-тұс келді. Бұл ертегінің соны үлкен буынға бала кезден таныс. Режиссер ертегіге жаңаша серпін беріп, көрерменді ғажайып музыкалық атмосфераға бөледі. Бұл жобаға дайындықты 2019 жылы бастадық. Екі ай бойы қызыл дайындықпен еңбектен кейін бүгін көрермендерге ұсынып отырмыз. Ұжыммен әр дайындықты еңсеріп, бүгінгі керемет жобаны жасадық. Барлық әртіс керемет өз жұмысын жақсы атқарады. Жобада филармонияның эстрадалық үрмелі оркестрі, филармония солистері, мәдениет қайраткері Ерназар Оразалин, мәдениет саласының үздіктері Галина Колесникова мен Гүлмира Ордабаева өнер көрсетті. Ерзат Смағұлов, Риза Төлеген, Жүрсін Өмірзақ, Рахат Шумабек, Көкшіқпарат.